Күрделі табиғи құбылыс ретінде зілзаланы дәл болжау мүмкін емес, сондықтан мұндай жағдайға дайын болу керек. Әрі жедел қимылдау маңызды дейді мамандар. Табиғи апат кезінде нені ескеру керек? Қарапайым қағидалар жайлы әріптесім Аида Ахметбек айтсын. Табиғи апат айтып келмейді, егер сіз сейсмикалық тұрғыда қауіпті аймақтың тұрғыны болсаңыз, жер сілкінген уақытта бірнеше қағиданы ескергеніңіз жөн. Бұл туралы бізге дәл қазір қалалық төтенше жағдайлар басқармасының бас инженері Мирас Талғатұлы айтып береді. Егер кенеттен жер сілкінсе, көп қабатты үйдің тұрғыны не істеу керек? Жер сілкінген уақытта халықтың көбісі үрейге бой алдырып, есік арқылы сыртқа ұмтылады, немесе терезе жаққа көбінесе ұмтылады. Терезе жақты, яғни ол дүмпулер кезінде өте қауіпті болып саналады, себебі бұл адамдарды үлкен ауыр жарақаттарға әкелуі мүмкін. Ал дәл осы кезде қай жерге жасырынған дұрыс? Жер сілкінген уақытта есік жақтауларына немесе іргелі қабырғалардың, яғни бұрыштарына жасырынған өте қауіпсіз жағдай. Бұдан бөлек жер сілкінген уақытта үй тонашқыштары қауіпсіз болып саналады, яғни бұл тонашқыш жақтауларына адамдарға, яғни жасырынуға болады. Демек, жер сілкінген уақытта төбе немесе еден құлаған жағдайда бұл адамдарды аман сақтап қалады, яғни себебі бұның жаңағы салмағы ауыр. Жақтауларына, яғни жасырынуға болады. Дүмпу басылғаннан кейін егер адам далаға шықса, ешқандай қауіп жоқ, иә? Ешқандай қауіп жоқ. Дүмпу басылғаннан кейін адамдар өздеріне керекті жылы киімдерін, ұялы телефондарын, тоқтағыштарын, кілттерін алып, және құжаттарын алып, дүмпуден кейін сыртқа шығу керек. Сыртқа шығу барысында лифттарда отыруға болмайды, себебі лифттар бұл өте қауіпті. Төтенше жағдай болған кезде баспалдақтар бұл ең қауіпсіз, яғни аймақ болып саналады. Баспалдақтың, яғни мына жағымен адам жағалап төменге түсіп таза ауаға шығу керек. Баспалдақтан түстік, далаға шықтық, енді ары қарайғы әрекеттерге көшсек. Далаға шыққан уақыттарда осындай биік ғимараттардан және мынандай электр желілерінен адамдар мейлінше алыс болулары қажет. Себебі бұл адам өміріне жер сілкінген кезде үлкен қауіп төндіреді. Жер сілкінген уақытта көлік жүргізушілеріне айтар кеңесіңіз болса? Жер сілкінген уақытта көлік жүргізушілер, яғни жүргізіп келе жатқан көліктерін тоқтатып, дүмпулерін аяқталғанын күтіп, қауіпсіз аймақта ашық алаңқайларда тұрулары қажет. Бұл енді жер сілкінген уақыттағы ең қарапайым ережелер, мамандар басы үреден аулақ болу керек дейді. Аида Ахметбек, Еркінжан Керімжан, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.